Егер сіз әділ болмасаңыз, мұны бірден мойындаңыз. Ұрыс керісте ең жақсы нәтижеге қол жеткізудің жалғыз тәсілі айтыс-тартыстан жалтару. Басқаны сынамас бұрын өз кемшіліктеріңіз туралы айтыңыз. Адамда алдымен өз қажеттіліктерінің төңірегінде ғана қызығу болады. Өзінің ауырған тісінің уайымы елдегі аштық пен апаттан маңыздырақ. Адамдарға ықпал етудің құпиясы жақсы сөйлей білуде емес, жақсы тыңдаушы бола білуде. Кез келген адамды ұрып жығу оңай, бірақ рухы мықты адамды есеңгірету мүмкін емес. Досыңыздың кім екенін айтсаңыз, сіздің кім екеніңізді айтып беремін. Жұмысы жоқ адам азғындыққа бір табан жақын тұрады. Өз кемшіліктерімізді көре білейік, жетістікке жетудің жалғыз жолы осы. Бүгін істейтін жұмысты ертеңге қалдырма. Адам күннен тым болмағанда 5 минут ақмақ болады. Ақылды адам атанудың жалғыз жолы сол лимитті азайту. Өмірде махаббатқа бөленудің бір ғана жолы бар. Оны ешкімнен талап етпей, махаббатты айналаға өзің төгу. Бақыт тапқыңыз келсе, өзгелердің сіздің мойындауы туралы ойламаңыз. Қуанышты өз ішіңізден табуға тырысыңыз. Өз өзіңізбен бақытты болыңыз. Әр адамды сіз және сіздің проблемаларыңыздан гөрі өз қажеттіліктері мен өз проблемалары көбірек қызықтыратынын ұмытпаңыз. Өзіңіз кездескен адамдардың 4-тен 3 бөлігі көңіліне ортақтасқаныңызды қалайды. Оны білдіріңіз, сонда сізді түсінетін болады. Басқаның пікірін құрметтеңіз. Жемісі бар ағашқа ғана тас атады. Адам өз-өзін жөндеуге кіріскен кезде адам деген атқа лайық болады. Қорқақтық ең басты кедергіміз. Біздің басты мақсатымыз тым алысқа көз салу емес, өзіміз көре алған жерге дейінгі қамымызды ойлай білу. Өткенге көз сала бермеңіз, болашағыңызға қайғырыңыз. Өміріңіз тым қызықсыз болып көрінсе,
Жаныңызға жақын жұмыс тауып алып, өміріңізді соған арнаңыз. Сонда алыс боп көрініп жүрген бақытыңызды табасыз. Уәдені орындамау сенімсіздік тудырады. Өмірімізді бақытсыз деп сезінуіміздің себебі басымыздағы бақытымызды тірлікпен алысып жүріп байқамауымызда. Дұрыс сөйлей білу өмірде жетістікке жетудің ең қысқа жолы.